Саламатсыздар ма, бірінші сынып оқушылары? Бүгін математикадан 122-ші сабақты орындайтын боламыз. 122-ші сабақ тақырыбы жиын. Жиындарды салыстыруды үйренесің. Бірінші есеп. Әлия мен Сырымға бөлмелеріндегі заттарды жинастыруға көмектес. Қайсысын қайда жинауға болады? Балалардың әрбір сөреге жинағанын бір сөзбен қалай атауға болады? Мұнда ыдыстың суреті бар ма? Ал балалар, енді бірге Әлия мен Сырымның ойыншықтарын жинайық. Бірінші сөреде бізде сол жақтан қарағанда бірінші сөреде машиналар. Ал екінші сөреде әртүрлі ойыншықтар. Үшінші сөреде кубиктар, астындағы төртінші сөреде кітаптар. Бесінші сөреде құрастырғыш ойыншықтар. Ал ең соңғы сөреде доптар бар екен. Енді бұл жерде жатқан екі допты алайық бірінші. Оны ең соңғы сөреге қоямыз, Ал мына жерде Әлияның қасында жатқан қызыл кітап пен Сырымның қолындағы көк кітапты кітаптар сөресіне қоямыз. Ал мынау машинаны, қызыл машинаны бірінші сөреге машиналардың қасына жинастырамыз. Және жерде жатқан балапан, оны үстіндегі екінші аю, қуыршақ тұрған сөреге қоямыз. Ал ең соңғы құрастырғышты оны астындағы бесінші сөреге қоямыз. Ой, балалар, мына жерде Сырымның қолында бір ойыншық қалып кетіпті. Ол қандай ойыншық? Дұрыс айтасыңдар, машина қалып кетіпті. Оны бірінші сөреге жинаймыз. Енді бұл жердегі балалардың әрбір сөреге жинаған ойыншықтарын бір сөзбен қалай атауға болады деп сұрап тұр бізден. Оны бізде жиын деп атайды. Яғни ойыншықтардың жиыны. Әртүрлі ойыншықтар берілген, бізге. Қараңдар, бұл жерде ыдыстың суреті бар ма деп сұрап тұр бізден. Бұл жерде ыдыстың суреті жоқ. Тек әртүрлі ойыншықтардың, қуыршақтың, кубиктардың, кітаптың және машиналардың суреті бар екен, Жарайсыңдар балалар. Ал балалар, енді бізде жаңа сұрады, бірінші есепте. Осы әр сөреге жинаған ойыншықтарды бір сөзбен қалай атауға болады деп айтқанда біз жиын дедік, Енді жиынның не екенін біліп алайық. Жиын бұл ортақ белгілері, яғни қасиеттер бойынша біріктірілген нысандардың тобы. Жиынды құруға қатысқан нысандарды оның элементтері деп атайды. Жиынның бірде-бір элементі болмаса, бос жиын деп аталады. Енді бізде астында суретте жиындар берілген. Бірінші жиында қуыршақ, кубик және доп. Екіншісінде де тура сондай жиын берілген. Бұл бір-біріне тең жиындар болады екен, Яғни ойыншықтар жиыны. Ал екіншісіне қарасақ, бұл жерде бізде бірінші жиынға қуыршақ, кубик, доп және машина берген. Ал екіншісіне тек қуыршақ, кубик, доп қана берген. Бұл тең емес жиындар болып саналады. Бірінші жиынның элементтері бұл жерде жаңа жиынды құрауға қатысқан нысандардың барлығы, яғни заттардың барлығы жиындардың элементтері болып саналады. Енді бұл жердегі жиында бізге машинаны қосып беріпті, біріншісінде, ал екіншісінде ол жоқ. Бізде қуыршақ, кубик бір-біріне тең болса, доп бір-біріне тең болса, ал машина бұл жерде тең емес жиынды құрап тұр екен. Ал бірінші жиынымызда тең жиындар, бір-біріне тең болып тұр. Жақсы балалар, жарайсыңдар. Енді келесі екінші есепті шығарайық. Жиындардың атауын дәптеріңе жаз. Әрбір жиын үшін тағы да бір элементтен ойластыр. Оларды жаз. Бұл жиындардың қайсысында элементтердің саны тең? Енді қараймыз балалар, бірінші жиында бізде нан берілген. Әртүрлі нандар берілген, ал екінші жиында көкөністер. Үшінші жиында сүт өнімдерін беріпті. Біздегі бірінші жиындағы нандардың саны нешеу екен балалар, санап көріңдер. Дұрыс айтасыңдар, 5. Келесі көкөністер қаншау екен? 6 екен, Ал сүт өнімдері 5. Бұл жерде жиындардың қайсында элементтердің саны тең деп тұр. Бізде бірінші және үшінші жиын элементтерінің саны тең болады екен, себебі екеуі де 5-5-тен орналастырылған екен. Енді бұл жиындарға тағы да қандай элементтер қосатын едіңдер деп тұр. Мысалы, бірінші нан өнімдеріне бауырсақ, тәтті күлшелер қоссақ болады тағы да. Ал екінші көкөніске жерге бізде картоп қоссақ болады, сәбіз және пияз қоссақ болады екен, көкөністерге. Дәптерлеріңе солай жазыңдар. Келесіде бізге сүт өнімдеріне қаймақ, сүт, май
және йогурт берілген екен. Біз бұл жерге айранды қоссақ болады. Жарайсыңдар балалар. Келесі суретке қара. Сырым мен Әлияның қорабындағы және көк қораптағы заттар жиынын қалай атауға болады? Сырым мен Әлияның заттарын сана, салыстыр. Ең бірінші бізде сырымның заттарын санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Бұл жерде заттарды жиынын шаршылар немесе текшелер деп атасақ болады екен. Келесі Әлияның заттарын санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Балалар менімен бірге санап отырыңдар, жақсы ма? Бізде 8 доп бар екен. Бұл Әлияның қорабындағы жиындарды доптардың жиыны деп атасақ болады екен. Жарайсыңдар балалар. Келесі 4-ші әрбір жиынды қалай атауға болады? Әрбір жиынның элементтерін ата, олардың атауын дәптеріңе жаз. Бірінші жиында бізге ойыншықтарды бейнелепті, ал екінші жиында оқу құралдарын немесе мектепке қажетті құралдарды көрсеткен екен. Бірінші бізде ойыншықтар жиыны деп атасақ болады, балалар. Оның ішінде аю, қоян, мысық және құлын бар екен. Ал екінші оқу құралдарының жиыны кітап, сызғыш, қалам, қаламсап және дәптер бейнеленген екен. Жақсы балалар, жарайсыңдар. Сау болыңдар балақайлар.